Марат Аймағамбетовтың қызметі жайында осыдан 10 жыл бұрын білген. Жайсандағы мектеп-интернатты бітіріп шыққан бозбала тағдырдың тауқыметін көп тартты. Қиын күндердің бірінде жігіт көмек сұрап осы ұйымның есігін қаққан. Иногда еду помогает. Вот осенью на Курманай мясо давал. Ол ұйым бәріне көмектеседі. Маған киім кешек, тамақ берді, керек кезде ақшалай көмектесті. Құрбан айт мейрамы кезінде мұқтар жандарға ет, азық-түлік таратады. Өте қайырымды адамдар жұмыс жасайды мұнда. Жүк тасып, аула сыпырған жігіт қазір жұмыссыз. Құжаттарын жоғалтып, еңбектен шығып қалған. Тағы да Қызылай қоғамына жүгінді. 20 жылдың ішінде ұйым Марат секілді гуманитарлық көмекке мұқтаж 100 мың ақтөбелікке қол ұшын берген. Ең бірінші гуманитарлық жүк біздің қалаға 1992 жылы жеткізілді. Ең бірінші бізде 92 жылы тамыз айынан баса берілді. Яғни айтқанда сол жылдары мына Америка Құрама Штаты Иракпен соғыс басталған кезеді. Содан ол соғыс болмай қалды. Онан кейін жүкті алып біздің Қазақстанға жіберді. Сонда бізге 10 вагон гуманитарлық көмек келді. Яғни айтқанда ол азық түлік, киім кешек, оның ішінде жаңағы неше түрлі жаңағы енді қапшық дейміз ғой, жылы қапшықтар ішіне кіріп жататын, сосын дәрі дәрмек, сосын кішкентай медициналық инструменттер болды. 1992-2012 жылдар аралығында ұйым Ақтөбе халқына 1 миллион 100 мың доллардың көмегін көрсеткен. 10 мың тұрғын ыстық тамақпен қамтылды. 30 емдеу мекемесіне дәрі-дәрмектер жеткізілді. 2 жылдан бері Қызылай қоғамы шетелден көмек алуды тоқтатты. Сырттан келетін жәрдемнен елбасының өзі бас тартқан. Қазір ұйым ел ішіндегі атымтай жомарттардың қайырымдылығына тәуелді. Әкелген заттар көбіне размері келмейді, болмаса жаңағыдай обработка дейді. Сол обработкадан өтпей келе жатыр. Ал одан өтпейді деген сөз, ертең оның медицина жағынан кім біледі, может ауру жоға ма, онан да қорқасың. Ол туралы да біз қалалық акиматқа сұрақ қойдық, дискамере бер деп. Сосын айттық, бізге бір бөлме беріңдер, однокомнатный квартира. Сол жерге қояйық жинап. Сол жерден кісілер келіп алсын. Айта кетер жайт, 2007 жылдан бері облыстағы әкесінен айырылған 176 балаға Біріккен Араб Әмірліктерінен тұрақты түрде ақшалай көмек келеді. Бүгінге дейін араб шейхтары 360 мың доллар жөнелткен. Тұрақты түрде 176 бала әкесінен айырылған, асыраушысынан айырылған 176 бала ай сайын 50 доллардан 18 жасқа дейін алады. Бір рет емес. Мысалға нөлеп көрейміз, биыл туды, әкесі қайтыс болды. Сол енді 18-ге дейін алады. Бір рет емес, ай сайын. Бірақ ай сайымыз бермейміз, квартал сайын береміз. Себебі бізге өте қиын. Біреу Ырғыздың шетінде жатыр, біреу Қобданың шетінде жатыр. Оларды жинап әкеліп, сол себептен бізге бұл артық жұмыс, кварталына бір рет береміз, жылына 4 рет сонда алып отыр қазір. Дүниежүзілік гуманитарлық көмек күні атаулы дата ретінде Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясымен 2008 жылы бекітілген. 2003 жылы дәл осы күні ұйымның Бағдаттағы штаб-пәтерінде жарылыс салдарынан 22 адам қаза болды. Олардың арасында ұйымның көрнекті қайраткері Сержио Виейра де Мелло бар. Алғаш рет 2009 жылы атап өтілген дүниежүзілік гуманитарлық көмек күні өзгені құтқару барысында мерт болған адамдарды еске алуға арналды. Гүлвира Сейтенова, Марат Ақажанов, Тәулік.